Ай, ай, ақымақ басым ай. О, туф. Тым үйде тым қалған жоқ. Мәссаған, жейтін тым да қалған жоқ, су да қалған жоқ. Ой, не істесем болады? Ах ты, ах ты, ах ты. Жарайды, мына жерге қоя салайын. Столды сосын жинап тастармыз. О, құдай, бізге жаңа, о, жаңа үй көшіп келіпті ғой бізге. Ах ты, так. Так, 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 так. Мә, саған күн дейтін керемет болып тұр екен, ә. Шығыс жақтан шықты ма, не істеді күн дейтін. Так, ох ты. Ох ты. Так, так, так. Иті бар ғой мынаның. Ойбой. Ах ты, ах ты, итінен қорқу. Біздің есек қайда? О, есек, есек қалайсың, ей? Есегім менің, есегім. А, а, а. Не істеп тұрсың бұл жерде? А, мен байлап қойған екенмін ғой. Хоп, так, оп. Ай, мен алдармын, алдармын, сақалымды оталдармын. Так, оп, оп, опа, мынаған байлап қояйық. Так, ух ты. Так, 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 так. Жаңа көрші шығар, көрейік ал. Ей, кім бар? Мен жаңа көрші. Мынау кім ей? Ойбай, Не? ойбай. О, ассалаумағалейкум, жаңа көрші байеке. Қалайсыз? Менің атым Алдарбай болатын. Үйіңізге жаңадан қонақ болып келейін деп жатыр едім, иә? Ох, ух ты. Ух ты, ух ты, ух ты. Так, о, тамақ дайындап қойыпсыз ғой мен үшін. Рахмет, рахмет, рахмет. Ес ауысқан ба, не бәле? Мә, алыңыз. В общем, мына тортыңызды да жеп қояйын. Е, А, мәссаған, үйіңіз керемет екен ғой, байеке. Атыңыз кім болады? Бай, бай дей берсең болады. Байеке деп айт. Уже кеш батып кетті ма, не? Мәссаған. Ой. Кір Бүгін үйге, сіз кір, кір, кір. Дастарханға қарап отыр. Дастархан. Үйіңізде тағы бірдеңелер бар ма? Жейтін, қарным тоқ тоқ болмай қалды ғой қарным. Ырылаңдама, е. Ма, иттің тамағын шикілей же. Ей, Болмай шик, десе. шикі зат жемеймін ғой мен, байеке. Ей, байеке. Пісіріп же, маған не ал дейсің? Ойбай. Е, мен бүгін сіздің үйіңізге Кәдімгі жататын бай- шығармын. Жарайды. Оттапсың, кәне бәйбішем келеді, мен басымды оңдырмай кет тұр. Не аласың сен менің вообще үйімде? Ей, не, жүруге болмай ма, не? Сіздің неңіз жарайды. Жүр, жүр ма? Ә, не бар ма? Нан бар ма? Нан жоқ. Өзіңнен бері алып кеттің ғой жаңа ғана, не? А, мынау ма? А, жарайды. Енді жоқ қой. Е, мә, беріңізші. Қарным аш еді менің. Жоқ, менде нан жоқ. Жүрші саған. Мә? Так. Не болды? Өшіріп тұр, қарама. Отыр. Ух ты. Е, Так, так. Әй, ештеңе алған жоқпын. Короче, бар, нан пісіріп жейсің бе, өзің біл, саған. Бір жерік ет. Сиырдың еті бар, құра енді. Көзіңнен жоғал. Көзіңнен жоғал. Мен кеттім. Бәйбішем қазір, бәйбішеме тамақ істеп қояйын. О, подкаблучник, құра. О, подкаблучник ешек. Ақтайсың ба? Ой. Мынаның етін жейсің ба, міне бер. А, аңғалдың. Кетшей, Етін жейсің менің бе? есегім бар. Мен алдармын, алдармын, сақалымды алдармын. Сақалды мұртта жоқ, байекеңді де алдадым. Ух ты, мынау сіздің малдарыңыз ба? Иә, менің малдарым, басқа мал көріп тұрсың, басқа малы бар адам көріп тұрсың ба, не? Бәрі шетінен кедей. Ойбай, сіз ғана ма, не, мына жерде бай? Иә, мен ғана. Өй, сіз өзінше болмаңыз. Мә Бұл жерде- саған садақа. Садақа саған. Е, садақа дейтіндей. Түсші ма? Есегіңнен түсші қане. Түсші есегіңнен. Ау, Давай. айта беріңіз. Давай. Ас. Қас, давай. Кет, жоғал. Не істей алады мынау? Е, бұны ма. Істей аласың. Мен менің итіме алып алайын ба? Так. Хоп. Ей, Кет. мә, Давай. үстіңізге күшті киім Әбде, қас. Үстіңізге күшті киім киіп алыпсыз ғой, Не маған да мынау, бересіз ба? жыртық. Иә, жыртық қой енді, жыртық болғаннан кейін жыртық болады да енді. Ренжімеңіз. Қайда? Сен қаяқта тұрасың? Қай үйде тұрасың? Е, әкелі. Ешегіңді өлтіріп тастайын. А, ойбай, ойбай, ешегіме тиіспеңіз, Сосын тиіспеңіз. ешексіз қаласың. Тиіспеңіз, тиіспеңіз, ей. Кешіріңіз, кешіріңіз, байеке. Мынау менің атым. Мә саған. Хей. Так, оп. Оп, ешегім жақсы ғой одан гөрі, аттан гөрі. Отоноко, отопо. Осы жерге қойып қояйын. Молодец. На, чё-то мына байды не істесем болады екен? Сәйгүлігіммен. Ей, бай. Е, Алдарбай дейсің ба? Алдарбай. Алдарбай емес, Алдар көсе. Алдар Немене? көсе? Мен Иә. Алдар көже деп естіп қалдым, кешір. Атың прикол екен. Сіздің атыңыз бай деген вообще прикол ғой. Мен бүгін сіздің үйіңізде ұйықтаймын, в общем, ренжімеңіз. В общем. Е, менің қасыма бәйбіше жатады, кет әрі. Кет, мынау сап сасық болып. Маған киім берсеңізші онда. Киім жоқ. Саған киім жоқ. Кет. Так что. Ишак па немене? Ырбаңдама. 2 сағат ойланатын. Ой, ишак. Е, көрпе төсегіме жетпе мынау, е, тиіспе. Көрпе Ой, төсегім ойбай. бұл. Ой, сендей байды бірінші рет көріп тұрмын. Кетші бар. Құры. Біздің мына неміз, көршілерімізге не болған, е, сен ба, е, барлығын құртқан? А, бұны ал, алды, алаяқ. Мен саған ет берем. Мен саған тамақ бердім. Сен маған не бересің, қане? Бер маған. Мен саған ба? Так, так, так. Не Ешегіңді аламын мен сен. Я, ешегіме тиіспеңіз, беремін мен сізге. Маңыз, маңыз, маңыз. Маңыз, маңыз, маңыз. Ей, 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 міне. О! Мынау менің ақшам ғой. Сенікі емес, менікі бұл. Кет. Е, мынау менің ақшам ғой. Құр кет. Е. Ақының аузы құры. Е, байға байға қалай қарсы сөйлейсің сен, а? Қазір мен сені оңдырмай мылтығыммен атып тастайын десем, Ойбай, мылтықтай ойбай, жоқ екен ғой. Кешіріңіз, бай байеке, кешіріңіз. Мен просто не істегім келген ғой, кешіріңіз. В общем, Ей, Алдар! Қай? Алдар! Қайдан ол? Қайдан шығып? Қоймадамын, қойма. А, ух ты, қоймада. Қарашы, қарашы, мынаның ішін қарашы. Есігін аша алмай қалдым, ашып жіберші. Осылай тұр еште. Кет бар. Әлі ақ көре жатармыз. Давай. Аш, ей, саған айттым мен. Ашсам не бересің? Еш. Менде жоқ дейсің ба? Ешек бас. Кет. Кір ішіне. Ой, Қас, давай, қас. Қас. Так, ох. Менде кілт жоқ деп ойлайсың ба? Мен сындыра саламын. Менің күшім көп. Мен. Так. Ой, әкеңнің. Жарайды. Бүгінге осылай құтылып кете салсын ол. Құтылып кете салсын, ертең көре жатармыз. Так, мына кішкене алаяқ, алаяқтау екен кішкене. Жарайды, бүгін демалып алайыншы. Киіз үйімнің, өзімнің киіз үйім жайлы ғой.